Хей, сәлем, достар, қалдарың қалай? Эфирде әдеттегідей Айс Эни, достар. Бүгін біздер көріп тұрғандарыңыздай, достар, короче, футбол алаңын, алаңын жасайтын боламыз, достар. Және де менің қасымда інім Ернар. Ей, сәлем, достар, қалдарың қалай? Эфирде әдеттегідей Айс Эни, достар. Бүгін біздер мынандай парк салатын боламыз, достар. Иә, короче, достар, футбол алаңы десек те болады. Так, мен міне, менің, достар, футбол алаңым және де менде қақпа бар. Так, осы қақпаны қазір біздер былай аударып жасайтын боламыз ғой да. Мә, мен өзім теуіп жүрмін ғой анау. Так, мына жерден мынаның ортасына салу керек, иә. Так, қалай екен ол? Мынаны біздер Там бабаны көрейін. Ей, ей, не болып кетті? Бәсе, достар, қойдым. Бізде бірінші қақпа. Так, теуіп аламыз ба мынаған? О, давай, гол, достар, теуіп алады екен. Ема, достар, содан кейін адамдар келеді ғой, Ернар. Адамдар теуіп жатыр екен. Не сен тедің бе? Не? Тептің. О, достар, менде, мен мына жерде жер сатып алдым ғой. 25 000 теңге жер. Маған 10 000 теңге берді. О, достар, 10 000 теңге. Мен саған тептім. Тептім. Гол. Ақшаларын жинап алайын және де біздер магазинге баратын боламыз. Так, магазиннен бізде тренировка жасайтын алайын. Хот дог сататын. Тренировка жасайтын көп алу керек. Және де қақпа сатып аламыз. Так, сосын декор дегенді басып, не аламыз бұл жерде? Тас, мынаны. Саған қалдырмаймын ғой, так. Сен қоқысты ашып тастайтын, короче, қоқыс анау мынау. Болды, короче, ей, мен паркымды қазір сәндеймін. Қазір осы менің бірінші қақпам. Не теуемін осы. Гол! Не қояйын енді. Так. Так, осылай барамыз, осылай. Так, болды, достар. О, достар. Ема, менікі жақсы болып келе жатыр әйтеуір. О, тас. Короче, ол тастарды қазір қоятын боламын. Бірінші мен мынандай нәрселерді қойып алуым керек. Тренировка жасайтын нәрсе бар менде. Қазір менде тренировка жасайтын нәрсе бар ғой. Қазір. Былай қоямыз да. Так. Оның қасына. Кімдер, ей, тренировка жасаңдар, ей. Мен бардым. Маған ақша керек. Мен бардым, күшті болып отыр. Е, мынау қай жерден басталады? Так, қош. Былай бермесем болмайды жоқ қой. Так, Мә, мен қарасай. Не істеп? Я, сен қуасың ба? Так, Келсең, мен бадамды. кейін мен қазір өзімдікін істеп жатырмын да, қол Мен тимей. бадамда. Тренировка былай өтетін. Менде де осындай бар. Қанша ол? Әлі көп сатып аламын. Алты 20 сондай. Осының бәрін қойып тастау керек болады. Міне, міне, достар. Ангел Месси, Ангел Месси, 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 Ангел Месси, Ангел Месси, Ангел Месси, Ангел Месси. Гол! Ангел гол соғып. Гол! Енді жасау керек ары қарай. Тренировка жасайтын жерлер қатарынан қойып тастадым. Келіп жасап кете береді. О, Қанша ақша бар? Қаз, сәл күтші. Мындай біреуіне орналастырып жатыр. О, достар, әдемі болып жатыр. Так, осылай. Иә, мысалы, 16 000 теңге бар. Я, моя. Анау, мына жақта керек емес. Ойбай, ей. О, Ена, мынаны қара. Мынасы? Жоқ, мынасы қасай. Мынандай істеуге болады екен ғой. Өйтесің да, өйтіп тұрасың да, мына бас. Иә. Әдемі, Иә. Короче, енді маған мынаны алып тастау керек болады. Мына ақшаның төбесіне не бар? О, болды. Менде ақша жинап тастаған шығар. Ойбай, 11 000 теңге жинап тастапты ғой. Сенде қанша ақшаң бар? 14 100. Менде 18 000, ай, 14 000. Так, мен мұны қақпаны алып тастаймын. Осылайынан. Және де қақпаларды алып, мына шеттерге қойып қою керек болады. Осы әріптер қойып қойған ғой. Ой. Осылайынан істеймін да. Міне, міне сендерге қақпа. Кімдер, адамдар? Бізде доп теу қақпа бар, иә. Өзіңдікін ойнасай? Иә, ойнаймын. Сол ақшаның төбесі. Ақшамды жасай, қанша жиналып тұр? Осылайынан қоямыз. Не? Осы Ё-моё. Мамам. Былайынан қарасаң, жақсы да. Короче, тағы да вратарь, ворота керек болып жатыр. Және де, достар, ортасына біздер мынандай хот дог сататын жер қоямыз ғой. Ей, не болып кетті? Мә, мен қырмызы. Қайдан алып жатсың ақша? Адам істеп жатыр, ақша беріп кетіп. Қанша не жинап отыр осы? Мына жерде хот дог сататын бір қойып қойдым. Келсең, мен Қандар бадамды ақша. көрсет. Қазір мына вратаны қойып аласың. Так, мұны былай қоямын. Так, Мына мынаны қасына. Күшті болады. Қай жаққа? Мынаның алдына, міне. Ма? Есіктің алдына, міне. Қақпа тұр ғой. Бәрібір емес па? Еп, шынымен бұл жаққа қоймай ақ қояйын, а? Есіктің алдына осы сәл пәл жараспай қалады ау. Қан, сен басың. Иә, жүре бер. Мен көріп кетемін, мына жақтан тұрамын. Мен қарасың. Мен қойып қойған ғой. Үйбүй, әдемі адам. Мынау не? Қане, көрейікші. Оқ бөлі. Қазір мен де осындай қоямын. Мынау не? Тебесің. Тек тебетін қойып қойғансың ба? Қазір мен де сондай сатып аламын. Ойбай, ақшаларымды жинап келейін алдым. 17 000 теңге жинап тастаған ғой, чотам. Маған Сенде сондай. қанша ақша қалды? Мен де маған мынандай аламын. Мә, менде тез бармасам. Аламын мен бәрін, саған қалдырмаймын. Тез келмесең, саған қалмайды қыз. Жасайын. Жасай берші. Жоқ, мен келесінде приложение керек. Ақшам кетіп қала ма, әшейін? Ана базамдағы заттар келіп кететін шығар. Саған бір заттарды береді. Приложение жасаса, бір заттар береді. Қанша теңге керек ол үшін? 50. Жоқ, менде 50 000 теңге жоқ әлі. Так, Мынандай шам. менде отыратын нәрсе бар екен ғой. Так, короче, отыратын нәрсені ақ қояйын. Мынаны, хот-догты жеп отырады. Адамдарға қарап. Қай жаққа қояды мынаны? Әлде мына жағына қояйын ба? Так, повернуть және де мына, достар, осы жерлерге, короче, кіріп отырады. Шаршаса, демалады. Ортасына бірдеңе қойып қояйық, скамейка. Осылайынан. Осылай мына жаққа қоямыз. Скамейканың бәрін қойып тастайын, достар. Так, былайынан және де былай. Мен барлық скамейканы қойып тастап отырмын. Так, так, тағы, тағы, тағы. Бізде мына жерге қоюға болады. Міне. Осылай. Болды сонымен, достар. Ақша деген жиналып жатыр бізде. 15 мың теңге жинап тастапты, мына жақта ала салайын. Так, және де мына қақпа, ё-моё. Қалай, бақыр. Теңге сенбеймін қазір. Білем, өзім базама білемін. Так, міне. Мен мынандай, короче, ворота қойып жатырмын мынша. Тебетін. Міне, осылайынан. Жоқ, ворота көп қой менде. Ворота көп. Өзім алып тастадым. Енді қоясың да бәрін. Міне, міне. А, тас екен, достар. Тасты әдемілік үшін алғам ғой мен тасты. Менде тас бар. Мына есіктің алдына қойып. Неге? Әдемілік үшін ба? Мына мен де сенің идеяңды ұрлайын. Адамшка. Сенің идеяңды ұрлаймын. Е, тас болып қалды. Мен мынандай істегенмін. Адай, ақша тез жинап тастаңдаршы, приложение соға. Улучшить деген ба, не приложение? О, менде аз ақ қалды 50 мыңға. Қанша ақша? 43 мың. Тиіттай қалды, тиіттай. Е, мынандай враталар бар ғой, е, врата деген көп. Тез тез қазір приложение жасап, короче. Жол, Сен жол. Жоқ, ұстап тастаған ба? Бізде, достар, 25, 24 сондай адамдар кіріп жатыр. Приложение жасадым мен. Бір нәрсе береді еще. Маған тас бер. Так. Так, мұны аламыз. Тасымайды міне. Жоқ, адамдар сәл қашатын емес. Адамдар жағы күледі. Міне. Келесі приложениеге 250 мың ақша. Қиын. Қате, мынандай мынандай заттар береді. Иә, көрдім. Так. Маған енді 25 000 теңге жинау керек. Келесі қанша? 250 мыңдық. 25 мыңдық. Мына қанша? А, міне, достар, осы 25 мыңдық қой. Гу, гу. Ондай жоқ екен да, ешік болған. Менде ондайдың мынандайлары бар ғой, қарасай. Мынандайға тиетін ше. Ол қанша теңге? Білмеймін, есімнен шығып кетті. А, 2500 теңге. Мә, маған тез 25 000 теңге жинау керек. Келесі жерді ашу үшін. Кеттім, базаның бәрін алып тастайды. Неменеге? Не істеймін? Әдемі қояды. Маған бәрі тыныш тұра берсін, адамдар тұрмай. Адамдарды көбейту керек ше, адам саны. Ол үшін маған жер дамыту керек, жер көп, жер көп жер алу керек қой. 25 мың теңге жиналды. Енді мен 25 мыңға, короче, жер аламын. Әжем күнде 25 мың жиналдың ба? Иә. Бұл енді 42 800 жиналды. Так. Мына қақпаларға қазір біз Так, қақпаны. Адамдар азаяды. Иә да, конечно. Сенде қазір адамдар азаяды. Барлығын алып тастадым, адам Ойбай, мынаны қуып жіберіппін. Адам нөл болып кетті. Қайтадан істейсің ба? Әдемі. Онсыз да әдемі еді ғой. Ой, осылай қоямыз. Оның қасына мынаны қоямыз. Оның қасына болды ма? Так. Мынаны былай қоямыз, достар. О. Ей, мына сап кеткенбіз, ё. Қоямыз. Болды. Енді мынаны Не істеп сен? Әдемілеп, әдемілеп жатырмын базамды. Келсін. Қазір мен өзім базамды істеп алайын. О, достар, мына қараңыздар. Әдемі қақпа. Мына жаққа қоямыз былайынан. Екіншісін біздер деген мынау жерлерден қойдым ей. Әдемі. Міне. Қылатырмын базамды. Әлі тағы да вратарлар, вратар көп те, ё. О, достар, бізде адамдар келіп жатыр. Маған да адам. Гол. Сенде қанша адамнан келіп жатыр? Өзім жасадым. Базам толықтай жасауға болады. Менде 30-дан 30, почти 30 бір бәле адамдар келіп жатыр. 34, 35 дегендей. Кейде азайып кетеді. Сәл-пәл. Енді ең сегіз адам келеді. Жеті, алты, төрт, бес. Мә, анау 25 мың теңге жинап тіпті ғой. Алып алайын 26 мың теңге. Алты мың. О, менде 37 мың теңге бар. Мен тағы да жер сатып алу керек болып жатыр. Так. Кеттім мен. Магазинге барып сатып алайын. Мен базамды көріп кетесіз ғой. Қаз, қаз. Хот-дог сататын көп алу керек екен. О, мынандай да керек достар. Мынау да керек. Ой, 10 мың теңге ма не? Жаман қымбат та. Келсін. Қойшы, ұмытып қалдым. Тура алмайсың. Білем ғой. Магазин дегенді баста. Ой, бәлем, қойшы деймін. Мақұл. Мына магазинді қойып жіберейін. Короче, мына шеттеріне қойып жіберу керек қой. Мына скамейканың қасына қоямын ба? Сосын болмайды. Так, мынаусын, мынаусын бізде басқа жерге керек. Так, так. Бізде мына жерде қойылған. Достар, кіреберіске қоюға болады. Осылай. Е, адам ішіне толып кетті ғой. Қанша адам? 36 кәдімгідей. Не сал, көп, көп нәрсе салған сайын адам көбейеді. Е, қатып кетті ғой, адамдар көп келген. Екі одан sonra. Так. Е, жүре алмай кеттім. Мынаны мына қоя салайыншы. Базамда адам бар. Бірақ әлі де адам аз деп жатыр. Барлығын қойдым ба? Иә. Сонда адам. Болды, мен барлығын қойдым. Маған келесі жерде тағы алу керек болады. Адам 10-нан аспай жатыр. 10? Иә, 11 бәле, 11 бәле болып жатыр ғой. Ол аспай жатыр болып жатыр. Иә. Адам көп. Менде 40 адам болып жатыр уже. Бірақ ақша өте жай, жай, жай. Я. Сенбей жүр ғой арасында. Е, мынандай алу керек екен. Алу керек екен. Ну? 10 мың екі. Мен 250 мыңға жинайын ба деп қоямын. Не болып кетті? Болды. Қудау сенікі. Жоқ, а, бәсе. Достар, короче, танысып кетейін баламмен. Бізде кіреберіс жерде мынандай скамейка, хот-дог сататын жерлер, және де мына жерде қақпа, мына жерде тағы да хот-дог сататын жер, және де мына жерде теуесің қақпаға, және де мына жерде дайындық жасайсың, осы жерден полный дайындық. Ал мына жерде біздер екі қақпа, қақпашқа теуесің. Короче, өзің шынықтырасың. Мына жерде де қақпа, мына жерде скамейка менен хот-дог сататын жер. Және де мына жерде қақпалар бар, тағы да достар, екі қақпа, хот-дог сататын жер, дайындалатын жер. Короче, достар, мынандай бір бәле тигізуің керексің, иә? Тигізіп көрейінші. Тиді ма өзі? Тиген сияқты достар. Короче, мынандайға бір бәле тигізесің, достар. Короче, достар, тек тренировкаға арналған жер ғой менікі. Мә. Кән, маған келіп көрейінші, кіреберіске. Маған ше, әлі ше? Әлі нем бар менің? 27. Мен әлі тағы қақпам бар ше. Осы жаққа қоя салайын ба? Жете ма? Ойбай. О, сосын. Қоя салдым. Бәрібір. Маған 250 мыңға жинап әлі қайда? Қанша ақшам бар? 80-нен 100 мың болады. Так, осылай қыламын да. Мен ақшам. Не қоя салайын. Уф, әлі бітті ғой менде. Мынаны Төңде, төңде, төңде. Қалсын. Жоқ. Қалсын, мынаны жинамайды екен. Яп. Ұмытып кеттім. Е, мен Менде 35 мың теңге жинапты. 123 мың теңге болды. Қалып кеттім, адамдар көп. Менде 48, 50, 50 адамдар келіп жатыр маған ше. Иә, біреулер келіп жатыр, біреулер кетіп жатыр. Мен 63 мың. Біреулер дайындалып жатыр. 63 мың теңгесіне. Мә, қанша ақшаң бар, ей? 96 мың теңге бар. Менде енді 128 мың бар. Кіргеніне де ақша, істегеніне де ақша ма сонда? Автоматически ақша қосылып жатыр ғой менде. Маған да ғой. 250 мыңға жете алмаймын, міне. Жай қақыммен келіп жатырмын ғой. Жақсы, достар, осы жерде видеоны аяқтайық. Келесі қандай видео тілейді, достар, комментарийға жазып кетейік. Лайк, коммент аямай басып тұрайық. Төменде қызыл подписаться деген кнопканы басуды ұмытпайық, достар. Бізді қолдап кетіңіздер. Ена, сенің соңғы сөзің? Келесі видеоға кездескенше сау болыңыздар. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар. Давайте, йоу!